Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін Германиядағы қымыз істейтін жерге келгенмін. Цольман деген кісі, соған қонаққа келгенбіз. Мында енді қазақтар жиналып жатыр. Ет асамыз қазір, басқасын көрсетемін қазір. Мында қымыз да бар. Юля! Отчисления с тобой будут таскать? Зачем приехала? Қымыз дәмді ма? Өте дәмді. А, керемет! Қазір киіз үйдің ішін көрсетемін. Бісміллә деп кірейік ішіне. Мына ет Лоққа пісіп жатыр. Дайындап жатыр. Палау бола ма? Иә. Мында киіз үйіміз бар. Киіз үйдің артында енді ет асып жатыр. О, мындай ет пісіріп жатыр, көрсетейін сіздерге. Мәссаған, шұжық, қазы, бәрі осы Германияда істелінген.